Ақтөбе қаласы, Дінмұхамед Қонаев атындағы орта мектеп, 3 ж сынып оқушысы Көшікбаева Раяна. Шәкәрім Құдайбердіұлы, «Жаз келер». Жаз келер, қысты күнді қысым өтіп, қар, суық, аяз, боран бәрі кетіп, қасықтай қар, тобықтай тоң қалмайды. Табиғат барша жанға рахым етіп, жетпекке үлкендікке жас балалар. Жүгірер қырдан ойға дүбірлесіп, шал, кемпір күн шуақтап, көңілі жай боп, өткен күн өмірін айтып, күбірлесіп. Бота, құлын, бұзау, лақ, қозы туып, қуанып ойнақтайды олар да өсіп. Сөйтсе де адам көзі бір тоймайды, Құдайым берсе дағы қанша несіп.